Аталған күдіктілердің басқа да қылмыстарға қатыстылығы тексеру кезінде автокөліктердің салондарының ішінен көптеген ұрлықтар жасағандары да анықталды. Орал қаласы тұрғындарының көлік құралдарының сындырылған терезелері арқылы бейне тіркегіштерді ұрлаған, олардың кейбіреулері тергеу әрекеттері барысында алынды. Қазіргі уақытта ұсталғандарға қатысты тергеу амалдары басталды. Бұл адамдарға қатысты қаладағы ұрлықтың 17 эпизоды бойынша күдікті деп танылуда.